Бүгін көктемнің алғашқы күнімен тұспа-тұс келіп отырған алғыс айту күні. Бұл мереке ұлтаралық достастық пен ынтымақтастықты сақтаудың басты символы. Елімізде бұл мейрам 2016 жылдан бері тойланып келе жатыр. Мерекемен қатар ассамблеяның құрылғанына биыл 29 жыл толып отыр. Осы орайда қаламызда Семей қаржы экономикалық колледжінде достық үйінің ұйымдастыруымен жастар арасында диалогтық алаң өтті. Диалогтық алаң барысында әр ауданнан жастар саясатының мүшелері, әр ұлт өкілдерінен жиналған жас мамандар келіп, өз ойларын ортаға салып, шығармашылықтарын көпшілікке тарту етті. Бүгін 1 наурыз 2024 жылы Авиценна жоғары медициналық колледжі қабырғасында халықаралық деңгейде мектеп оқушылары, колледж студенттері және жоғары оқу орындары студенттері, оқытушылары мен мұғалімдердің арасында ғылым және білім жастардың көзқарасы атты ғылыми конференция өтуде. Конференция аясында бұл іс-шараға, халықаралық іс-шараға Абай облысы өңірінен және шетелдік біздің осы қатысушыларымыздың жалпы саны 500-ден астам адамды құрайды. Енді бұл конференция негізгі мақсаты осы қатысушылардың жастардың бүгінгі күндегі ғылымға деген көзқарасын жоғарылатуда, олардың жаңағы оқу процесінде осы ғылыми негізде оқу процесін жүзеге асыруға зор үлесін қосады деген жаңағы мақсатта осындай үлкен бір шара жүргізіліп отыр. Енді бұл шараға жаңағы шетелдік қатысушыларымыз, атап айтсақ, ол Ресей Федерациясы, Белоруссия мемлекетінен, Қырғыз мемлекетінен, Бішкек медициналық колледжі, Астана, Алматы, Петропавловск және Семей, Абай облысынан қатысушылар осы шараға белсенділік танытуда. Қазақстан Республикасының мемлекеттік саясаты барлық этнос өкілінің тату-тәтті өмір сүруін қамтамасыз етуге бағытталған. Бұл мейрам бүгінде еліміздің тұтастығын құрайтын әрбір этностың мәдениеті мен рухани құндылықтарын көрсетеді. Бүгін Абай облысы Авиценна медициналық колледжінің шаңырағында үлкен іс-шара өткелі отыр. Бұл іс-шараға халықаралық тәжірибелік конференция, ғылым және білім жастарының заманауи көзқарасы атты 700-ден астам қатысушылар келіп отыр, халықаралық сарапшылар қатысып отыр, Ресей, Беларусь елдерінен осы біздің Қазақстан Республикамыздың 8 облысынан қатысушылар келіп қатысып отыр. Бұл енді Авиценна жоғары медициналық колледжінің мына бейнесін көріп отырсыздар. Бұл өте тамаша, студенттердің оқуына бір ыңғайлы, ғаламат, өзіндік бір жылылығы бар, өзіндік тазалығы бар, өзіндік талабы бар оқу орын деп айтуға болады. Осы оқу орын енді басқарып отырған Федорова Оксана Федоровна және атқарушы директор Мирас Қанатұлы, содан кейін меңгеруші заучымыз Динара Қайратовна. Бұл кісілердің еңбегі орасан зор. Бұл колледжде сіңіріп жатқан еңбегі орасан зор. Колледжде коллектив үлкен, жақсы тамаша түрлі жұмыстар атқарылып жатыр. Осы сіздердің арқасында көптеген шығармашылық жаңағы жұмыстар, ашық сабақтар, облыс көлеміндегі, Қазақстан көлеміндегі ашық сабақтар өткізіп жатыр. Өте тамаша, еңбектері зор. Сондықтан бүгін өзі алғыс айту күні екен ғой. Сондықтан осы адамдарға, осы колледжді басқарып отырған жаңағы Оксана Федоровна, Мирас Қанатұлы, Динара Қайратовна, тағы басқа барлық отделениенің заведующийларына, барлық әріптестеріме осы бүгінгі күнде бар болған осындай жақсы заманымызда тіршілік жасап жатқаным үшін көптен көп алғыс айтқым келеді. Бұл мейрам түрлі этнос қана емес, әр қазақстандық бір-біріне деген құрметін, сыйластығын білдіретін күн. Алғыс білдірудің маңызы өте зор. Жақындарыңызға алғыс айтудан жалықпаңыздар. Дильназ Ақылжанқызы, Әлібек Қауысбеков, Арлан Исаков, ТВК6 телеарнасы.